Көңілдерің орнына түсті ме? Иә, атамызды көріп қуанып қалдық. Тойжан, сен қалайсың? Жақсы. Ертең тағы келеміз бе? Маған аудан ұнады аудан. Жоқ, маған жұмысқа бару керек. Демалыс күні келеміз. Оған дейін атамда шығып қалатын шығар. Мен әкелем сені, Тойжан. Ура, ура. Жоқ, сізде әуре болмаңыз. Атам айтты ғой, бәрі бар деп. Бір нәрсе қажет болса, өзім алып кеп берем. Итік әуресі жоқ. Мен үйдемін, боспын. Сізге қиын болмаса болды. Көп рахмет сізге. Бізде атамыздан басқа ешкім жоқ. Бір күнде берекеміз кетті ғой. Атам болмаса тіпті не істерімді де білмеймін. Қанша жылдан бері бірінші рет үй құласып қалғандай. Әкем айтқанда атам болып ауыртпашылықты онша сезбеген екеміз. Ол кезде бала едік қой. Енді атам кетсе... Айжан, Құдайға шүкір, аман. Дәрігерлер бәрі жақсы болады деді. Иә. Айжан, сен жылап отырсың ба? Жоқ. Жай, бірдеңе есіме түсіп кетті. Айжан, мен бір нәрсе сұрайын деп едім. Иә. Мерей көкем осы неден қайтыс болды? Ол кісіні өзіңіз білесіз қой. Орманшы болды ауылда. Қызмет барысында көз жұмды дейді қой. Енді нақты неден қайтқан білмеймін. Атамыздан сұрасақ, ашып айтпайды. Сол үшін де сұрауды қойдым. Иә, әкелерің сондай бір керемет кісі. Иә, көзін көрген адамдар солай айтып жатады. Анамыз да сұлу болған екен. Екеуі бірін-бірі сүйіп қосылған деседі. Сірә, ана өмірде де бірге болғысы келіп, ерте кеткен шығар. Әй, сен әлі жұмысқа бармағансың ба? Қыз барам. Тал түс болды ғой, кіргенің кеше ғана. Таларқа ескерттім. Айттым ба оған кешегі жағдайды? Иә. Қабыл ата қалай? Оянды, ауруханада бірнеше күн болды. Не дейді? Іштеңе. Жақсы болған екен. Сен ана Сабираға баруды ұмытпа. Ол кім? Қалай ол кім? Кешегі танысуға келген қыз. Сен келмедің, ол бір сағат күтті. Ұят емес пе? Кешірім сұрау керек. Қыздың назы бар дегенде. Бармаймын. Неге? Әй, түсіндіріп айтшы маған, неге? Не сұнамайды оның? Әп әдемі, оқыған, тоқыған. Мәселе ода емес қой. Енді неде? Қысқасы, жеңге, маған қыз іздеу тоғар, өзім іздеймін. Ой алла, иә. Өзім барып сөйлесем. Түсіндіріп айтам, сен есіңді жиғанда барарсың. Одан артық қыз таппайсың, әй. Бастыға тұрды. Әй, сен неге тыңдап тұрсың? Ол қыз көкеме ұнамайды. Сенің не сонда, көкең алтың ба? Жоқ. Қарашы, а? Мінезін. Енді білдім, ә, кімге ұқсайтын? Келесі апта салтанатты ашылу жасап.
Мама. Сәлеметсіз бе? Я, келіңіз. Айжанды таппадым. Сондықтан бірден сізге келдім. А, иә. Айжанның атасы науқастан қалды. А, не болып қалды? Ол жағын Айжанның өзіне сұрашыз. Қазір шақсы. Кеше тіпті жүрген соң сұрап жатырғаным ғой. Сіз қандай мәселемен келдіңіз? Өткенде айтып едім ғой. Екі күн болды, басым ауырып, мазам болмай жүр. Бұрын жарақат алмап бедіңіз? Жоқ. Ұйқыңыз қалай, дұрыс па? Нешеде ұйықтайсыз? Иә, ұйқым жақсы. 11-ден кетсе ұйықтап қаламын. Енді сіз қан қысымыңызды өлшейін. Тек басыңыз ғана ауыра ма, әлде басқа айтар шағыңыз бар ма? Жүрегім де ауырады. Жүрегіңіз бе? Қалжыңдайым. Қан қысымыңыз орында. Бәлкім демалу керек шығарсыз. Көбірек демалыңыз, жақсылап тамақтанып жүріңіз. Сол демалуға уақыт жоқ қой. Жалғыз баста ел болған соң барлығын өзіңіз істеуге тура келеді. Жанымда бір жақсы адам болса. Қазір мен сізге дәрілеріңіз жазып берейін, иә? Сол дәрілерді ішсеңіз басыңыздың ауырғанды қояр. Басқа қауіпті ештеңе көріп тұрған жоқпын сізден. Сіз ауылда жалғызсырап жүрген жоқсыз ба? Жоқ. Жұмысым өте көп. Қаласаңыз мен сізге ауылды аралатайын. Міне. Жақсы, рахмет. Аман болып тұрыңыз, сау болып тұрыңыз. Жақсы. Сау болыңыз. Келді қыздар. Айжан, сен ертең той жанында менімен бірге қалдырып кете бер. Өзің жұмысыңа бара бер, алаңдама. Жақсы, рахмет. Сіздің болғаныңыз қандай жақсы. Сүріңдер, бос болсаңдар, үйге кіріп шай ішеке. Жарайды. Той жан, сен менімен бірге қаласың ба? Айжан, мен Абзал жайында сенмен сөйлесейін деп едім. Оған не болды? Еш нәрсе болған жоқ. Екен арыңда не бар? Еш нәрсе жоқ. Ол сен ұнататын сияқты. Маған Абзал ұнай. Ол сондай әдемі. Мен той жанға қосылам. Ол сондай сымбатты жігіт. Иә. Әдемі шығар, білмейм, бірақ жігіт ретінде қарамаппын. Қалай қасыңда сондай әдемі жігіт жүргенде? Шынымды айтсам, жігіт туралы ойлауға уақытым болмапты. Оның үстіне тұрмыс құрмайтын болған соң, оның не керегі бар? Менің жағдайымда қайдағы тұрмыс? Мен атам мен той жанды қалдырып кете алмаймын. Яй, Жан, мүмкін сенің айтып тұрғаныңа дұрыс шығар. Бірақ егер жақсы жігіт кездесу жатса, қарап көр, е? Бақылап көр. Жүріңдер, үйге кіріп, шай іш, әңгімелесейік. Жүре ғой. Жүр, той жан.